Биыл Жетісу облысында 60-қа жуық медициналық нысан салынады. Ауқымды жұмыстар ауыл медицинасын дамыту бағдарламасы аясында іске асады. Өңірдің шалғай елді мекендеріндегі 10 дәрігерлік мекеме қайта қалыпқа келмек. Толығырақ тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндасын. Мұқыр ауылындағы дәрігерлік амбулаторияны қалыпқа келтіру жұмыстары мамыр айында басталды. Қазір құрылыс қыза түскен. Барлық жұмысқа 200 миллион теңгеден аса қаржы бөлінген. Қыркүйектің соңына дейін медициналық нысан пайдалануға берілуі тиіс. Осы сұраққа жеткізбей бітіруге тырысамыз. Бұның сыртына келетін болсақ, бұл жерде дизельный генератор болады, блочный котельный болады, БМК деген. Ол 100 резервтік дизельмен и газбен қамтиды. Амбулатория жұмысы уақытша жергілікті мәдениет үйіне орналасқан. Жұмысына еш кедергі жоқ. Тұрғындар медициналық мекеме қайта пайдалануға берілген кезде біраз мәселе шешіледі деп үміттенеді. Больницаға жаңадан оборудование керек, жаңа мамандар керек, мамандар тапшы бізде. Бұрын ғимаратымыз ескілеу болған, қазір жаңартып жатыр, қуанып жатырмыз. Ауыл медицинасын дамыту мақсатында Жетісу облысында биыл 10 шақты елді мекеннің дәрігерлік амбулаториясы қайта қалыпқа келтірілуде. Бұған қоса өңірге қарасты 59 ауылда жаңа медициналық нысан салынып жатыр. Енді шалғайдағы жұрт қалаға сабылмайтын болады. Жалпы ауданда 26 медициналық нысана бар. Оның бүгінгі күнге 50% толығымен жаңартылған. Биылғы жылға жоспарлап отырғанымыз 2 БМК және ауылдық денсаулық сақтау ұйымдарын жаңғырту ұлттық жоба аясында 4 фельдшерлік акушерлік пункт салыну жоспарланып отыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы берген мәлімет бойынша ұлттық жобаны жүзеге асыруға дайындық жұмыстары үшін 500 миллион теңге бөлінген. Барлық медициналық нысан жыл соңына дейін пайдалануға беріледі дейді мамандар. Руслан Нұрланұлы, Гүлнар Жантасова, Қуаныш Түргенбаев, Жетісу облысы, 24 кезет.